алматыдағы крематорийдің ашылуы кейінге шегерілді оны ашу және пайдалануға беру шамамен 2023 жылдың 1 үшінші бірінші тоқсанына қалды бұл туралы қалалық құрылыс басқармасы мәлім құрылыс басқармасының мәліметінше 2021 жылдың 2 бірінші жылдың тоқсанында бағаның серпінді өсуіне байланысты құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізу кезеңде трансформаторлық қосалқы станцияның сметалық құны өзгерген газ құбырының бағыты мен жалғау нүктесі де өзгертіліпті осыған байланысты ішкі мемлекеттік аудит комитетіне өтініш жолданып жобалық сметалық құжаттаманы түзетуге келісім алынған жобалау ұйымы жобаны түзету жұмыстарын жүргізген қазіргі уақытта жергілікті бюджет комиссиясының қарауына ұсыну үшін құжаттар дайындалыпты ал бекітілгеннен кейін мемлекеттік сараптама қорытындысы алынып құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуі қажет осыған байланысты нысанды ашып пайдалануға беру кейінге шегеріліп отыр болжамды мерзім екі мың жиырма үшінші жылдың бірінші тоқсаны айта кетейік крематорийдің құрылысы екі мың жиырма бірінші жылдың қыркүйегінде аяқталуы тиіс еді кейін сыртқы инженерлік желілері оның ішінде орнатылған пештерді пайдалану үшін газбен жабдықтау желісін тарту жұмыстарына орай екі мың жиырма екінші жылдың мамыр шегерілді еске сала кетейік 2020 мың жылдың жазында крематорий құрылысының жобалық сметалық құжаттарын жасауға тендер жарияланды құрылыс құны бірде үш миллиард теңге крематорийде екі пеш бар және бір зал болады қазмұнайгаздың қарызы он миллиард ақш долларына жуықтады яғни компания өзінің инвестициялық тартымдылығын көтеру жұмыстарын жүргізуде бұл туралы аталған компания iйпиоға шақыруға арналған жиында самұрық қазына акционерлік қоғамының активтерін қайта құрылымдау департаментінің директоры дастан адиходжаев айтты соңғы сегіз жылда қазмұнайгаздың қарызы екі есеге жуық азайды екі мың жылы бұл көрсеткіш он тоғыз екі миллиард ақш доллары болса қазір шамамен он миллиард долларға дейін азайып отыр деді адиходжаев оның айтуынша қазір қазмұнайгаз өзінің қарамағында қажетсіз құрылымдарды жойып еншілес және тәуелді компанияларды тікелей басқарып отыр қазмұнайгаздың айпиосына қатысу арқылы адамдар мұнай өндіру тасымалдау қайта өңдеу сияқты қызметтер ұсынатын ірі компанияның үлескерлеріне айнала алады болашақ акционерлер компания табысының дивиденд ретінде пайда көру құқығына ие болады қазмұнайгаз компаниясының жалпы активтері отыз екі миллиард долларын құрайды дивидендтер төлеу мүмкіндігі мұнай бағасына байланысты болады бұдан бұрын хабарлағандай жетінші қарашада самұрық қазына қоры қазмұнайгаз компаниясының өзіне тиесілі үлесінің бес пайыз апиоға шығаратын ресми жариялаған еді қытайда коронавирус қайта өршіді Құрлықты қытайда эпидемиологық ахуал нашарлай түсті өткен тәулікте елде коронавирус шықтырудың жаңадан 1621 дерегі тіркелді 16151 адамда симптом тасымалдаушы шанықталды. бұл туралы қытай халық республикасының денсаулық сақтау істер жөніндегі мемлекеттік комитетінің мәлімдемесінде айтылған соңғы күндері оңтүстік гуандун провинциясында чунчжин қаласында және хенан провинциясында және шыңжың ұйғыр автономиялық ауданында ауру жұқтырудың артқаны байқалады бейжіңде коронавирус жұқтыру қаупі жоғары екі тан астам тұрғын үй аумағы бар өткен тәулікте қытай астанасында 400-ден астам адамнан коронавирус анықталды шетелдік елшілер халықаралық ұйымдар және ірі корпорациялардың өкілдері орналасқан чаань ауданында ерекше күрделі эпидемиологиялық жағдай қалыптасуда онда көптеген шетелдіктер тұрады бейжіңнің муниципиалдық билігі қытай астанасының тұрғын көп серуендемеуге эпидемиологиялық қауіпті аймақтарға банкеттермен адамдар көп жиналатын орындарға бармауға шақырады әлбек қуантырып жаңа жыл алдындағы қымбатшылық ықтималдығы туралы пікір білдірді мұндай болжамды айта алмаймын бұл ұлттық банктің мәселесі бірақ инфляцияны тұрақтандыруға тырысамыз үкімет пен министрліктің басты міндеті инфляцияны тежеу ал көтерілетін бағалар бір қарқынмен өсу керек деді министр бақ өкілдеріне қазірдің өзіне жекелеген тауарлар қымбаттап жатыр бұл жалпы бағаның артуына түрткі болмай ма деген сауал қойды мандарин деп отырғаныңыз базалық тұтыну тауары болып есептелмейді біріншіден оның инфляция құрамына кірмей ме білмеймін бұл құрамда бес жүз астам азық түлік өнімі бар адамдар аз мөлшерде сатып алатын мыңдаған өнім түрде бар екенін білесіз олардың бағасының базалық тұтыну тауарларының бағасына әсері болмайды сондықтан мандарин бағасына сілтеудің қажеті жоқ ең бастысы базалық өнімдердің бағасының тұрақты болуын қамтамасыз ету қажет соның ішінде әлеуметтік маңызға ие өнімдер де бар деді әлбек қуантыров үкімет отырысынан кейін тілшілерге